Жуырда Ақан Сатаевтың районы фильмі үлкен экранға жол тартады. Осыған орай режиссер Алматы қаласындағы белді оқу орындарының бірі Нархоз университетінің студенттерімен жолықты. Онда Ақан Мырза фильмнің өзекті жақтарын айтты. Мұндай шараны ұйымдастырудың негізгі мақсаты мәдениетіміздің дамуына үлес қосу, дейді Әлия Сапарбек. Университет Нархоз сейчас придает огромное значение развитию. Нархоз университеті мәдениетіміздің дамуына үлкен мән береді. Өйткені ол білімнің бір бөлігі. Осындай мақсатпен бүгін біз оқу ордамызға районы фильмнің режиссері Ақан Сатаев пен оның командасын шақырдық. Дегенмен бұл жастарды мәдениетке баулу жағынан ғана емес, сонымен қатар коммерциялық жағынан да тиімді екенін Ақан Мырза жасырып қалмады. Районный картинамызбен таныстыру мақсатында қазір Нархоз университетінде кездесу өткізіп жатырмыз. Бұл өте маңызды. Себебі басты көрермендеріміз бұл жастар. Кинотеатрға баратындардың басым көпшілігі осы студенттер болғандықтан көбірек ақпарат беруді ойластырдық. Фильм жайындағы ақпаратта дұрыс шешім қабылдауға шақырады. Туындының негізгі мазмұны осындай. Біз әр фильмімізде дұрыс хабарлама қалдырамыз. Туындыларымызды тамашалаған жастар оң шешімін таңдар деп сенеміз. Өйткен негізгі идеялары ойға оңай жетеді. Ендеше алдағы бейсенбі күні жарық көретін туындыны тамашалауға асығыңыздар. Дегенмен фильм жөнінде жуырда толығырақ назарларыңызға ұсынамыз. Сондықтан Гәккі арнасы қосулы болсын.